Экспо аясында өзіміздің жұлдыздарымыз көп сұранысқа ие болып жатқан сияқты. Әсіресе елорданың туған күні қарсаңында әдеттегідей жеке шығармашылық кештерімен қуантатын өнер иелері көп. Алматыдан Астанаға ыстық сәлем ретінде жаңа ән шашу жаңа бағдарламамен қуантады. Мерекелік концерттер тізіміне қысқаша шолу жасайық. 27 маусым шоу-концертімен Димаш Құдайберген, 3 шілде Музарт, 8 шілде Тұрсынбек Қабатов көңілді тапқырлар клубымен, 10 шілде Алтынбек Қоразбаев, 26 шілде Секен Тұрысбек, 31 шілде Ұқпан Жолдасов жеке кештерін береді. Композитор елге ұнамды әндерін анықтап, әншілер репертуарларын жаңалап, күйші күйін күмбірлетіп, әзіл клубтары астарлы әзілдерімен көрерменін қуантуға жұмыстанып жатыр. Шығармашылық иелеріне сарқылмас шабыт тілейміз. Ақбота Керімбекова өзін жазықсыз жазалайтындарға өтініш айтты. Бір-бірімізге тілекші болайық, немесе үндемейік деген мазмұнда ойын білдірді. Ол осы уақытқа дейін қалың ой орманын ұзақ аралаған. Ата-енесі қайын жұрты болғанын қалап, олармен отбасылық мерекелерде шүйіркелесіп, жанұялық жылуды сезінгісі келгенін айтады. Соңғы шешімді қабылдау үшін жүрегін ұсынған азаматқа келісімді жауап бергенге дейін көп ойланған. Себебі осыған дейінгі сәтсіз аяқталған некелері және ел жұрттың не ойлайды деген пікірлері әншіге маза бермепті. Қазіргі жар екеуінің 8 жас айырмасы бар. Ең алғашқы болып қолдаушылар қатарында оның құрбылары табылған. Әнші қазіргі күніне Тәңірге шүкірлік етіп, айналасындағылардың түсіністікпен қарағанын қалайды. Жеке өміріндегі тың өзгерістерден соң әнші шығармашылығына білек сыбына кірісетін шығар деген ойдамыз, әйтпесе көрермендері оны ұмытып қалатын сияқты. Көйлектерін сатылымға қоятын әншілер қатары артып келеді. Бірі қайырымдылық үшін, енді бірі сән әлемінде бағалы көйлектер қол жетімді болу үшін, тағы бірі кәсіптерінен нәсіп табу үшін. Мәселен, Жазира Байырбекова көйлек салонында сахналас әріптесі Мөлдір Әуелбекованың той көйлегін әкеліп қойған болатын. Енді міне Гүлнұр Оразымбетованың да сахналық костюмдері салонға келушілер назарына ұсынылған. Ал Астанадағы Арқаның әншісі Қарақат өзінің көйлектерін сату арқылы мектебінде тегін дәріс алып жүрген кейбір шәкірттеріне жағдай сауда қалайды. Қайырымдылық жасау үшін Дильназ Ахмадиева, Лидо Рано Омарова осы іспеттес жәрменкелерін жиі ұйымдастырып тұратын. Осылайша сахна бекештері айналаны жақсылық жасап жарысуға шақыруда. Бұны дағдарыспен күрес деп емес, қайырымдылыққа қосқан үлес деп түсінгендеріміз жөн болар.